Қазақстан халқы ассамблеясы ел бірлігі мен достығының іргетасы. Астанада осындай атаумен республикалық пікірсайыс турнирі басталды. Шараның мақсаты жастарды халықтар арасындағы достық пен ауызбіршілікті бағалауға үйрету. Пікірсайысқа қатысушылар өз ойын еркін жеткізіп, мемлекеттегі басты саяси оқиғаларға өз бағасын берді. Пікірсайысқа қатысатын жастар болғаннан кейін бұлардың бәрі саяси бағдарламаларды жақсы біледі, жақсы талқылап жатыр және де өзара жаңа идеялар туындап жатыр. Бұл идеяның бәрін біз жақын арада білім және ғылым министрлігіне ұсынамыз.